Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сөз жасам. Бүгін біз сөз жасамдық тәсілдер тілдің сөз жасам жүйесінің негізгі заңдылықтарының біріне жататыны туралы қазақ тіліндегі сөз жасамның қалыптасқан тәсілдерімен танысамыз. Сөз жасамның синтетикалық тәсілі сөз жасамда негізгі орын алатыны оның анықтамасымен, сөз жасамның аналитикалық тәсілімен, сөз жасамның лексика-семантикалық тәсілімен танысамыз. Жалпы сөз жасам дегеніміз не? Сөз жасам тіл білімінің жаңа мағыналық туынды сөздердің қалыптасуы мен мағыналық дамуын жасалу тәсілдерін зерттейтін саласы. Зат не құбылыс туралы ұғым тілде таңбаланып, сөз жасамдық процесс негізінде атау ретінде танылады. Сөз жасамның зерттеу нысанына атаудың жасалуы, қалыптасуы, ұғымда қалыптасқан бейненің тілдік таңбасы, туынды сөздің жасалу сипаты, әдіс тәсілдері, жаңа мағынаның ішкі құрылымы тағы басқалар жатады. Қазақ тілінің сөз жасам жүйесі атаудың қалыптасуымен қатар мағынаның дамуын, ұғым, мағына атаудың кешенді бір құрастырады. Тілдегі жаңа сөз жасаудың тілдің сөз жасам жүйесінде қалыптасқан өзіндік жолы заңдылығы бар. Тілде жаңа сөздер көне замандардан бері қалыптасқан заңдылықтар бойынша, яғни сөз жасамдық тәсілдер бойынша жасалады. Қазір біз сөз жасамдық тәсілдердің әр түріне тоқталып өтеміз. Қазақ тілінің сөз жасам жүйесінде көне замандардан бері қарай қолданылып, әбден орныққан, қалыптасқан негізгі тәсілдерін алар. Олар сөз жасамның синтетикалық тәсілі, екінші сөз жасамның аналитикалық тәсілі, үшінші сөз жасамның лексика-семантикалық. Енді сөз жасамның синтетикалық тәсілі дегеніміз не? Қосымшалы тілдерде синтетикалық сөз жасамдық тәсіл туынды сөз жасауда негізгі тәсілдер тобына кіреді. Яғни түркі тілдері, оның ішінде қазақ тілі қосымша тілдер болғандықтан сөз жасамның синтетикалық тәсілі тілімізде туынды сөз жасауда негізгі қызмет атқарады. Синтетикалық тәсіл арқылы туынды сөз жасауда екі тілдік бірлік қызмет атқарады. Олар біріншісі лексикалық мағыналы сөз, екіншісі сөз жасамдық жырма. Синтетикалық тәсіл арқылы сөз жасамға қатысатын бұл тілдік бірліктердің әрқайсысының атқаратын туынды сөз жасауға қатысатын лексикалық бірлік туынды сөздің мағынасына арқау болады. Сондықтан да туынды сөз жасауға лексикалық мағыналы сөздер ғана қатысады. Мысалы, жүлдегер, ақта, ақылды, бәлеқор деген сияқты туынды сөздердің жаңа мағынасы жүлде, ақ, ақыл, бәле сөздерінің негізінде жасалған. Яғни бастапқы түбірлері жүлде, ақ, ақыл, бәле болған, оларға қосымша жалғану арқылы жүлдегер, ақта, ақылды, бәлеқор сияқты туынды сөздер туындаған екен. Сондықтан олар жаңағы түбірлері негізгі сөздер деп аталады. Осы негізгі сөздердің мағынасы мен туынды жүлдегер, ақта, бәлеқор, ақылды сөздерінің мағынасы байланысты. Ол мағына байланыстылық негіз сөздің мағынасының туынды мағынаға арқау болғандығынан туып. Сонымен туынды сөздің негіз сөзі болатын лексикалық бірліктер туынды мағына жасау үшін қажет. Туынды сөз жасауға лексикалық мағынасы бар тілдік бірліктердің қатысуы міндетті шарттың бірі болып саналады. Ал оның тұлғасы мен құрамына ешбір шек қойылмайды. Сондықтан туынды сөздің негіз сөзінің қызметін негізгі түбірде, туынды түбірде сөзде, біріккен сөзде, қысқарған сөзде атқара береді. Мысалы, көгер, түндік, айлық, өртен деген туынды сөздерге негізгі түбір сөз негіз болған. Ал егінші, өнімсіз, білімпаз, сәнқойлық деген сөздерге бастапқы мағыналар егін, өнім, білім, сән қой деген сияқты туынды түбірлер негіз болған. Туынды сөздің жасалуына негіз болған сөз бен одан жасалған туынды сөздің мағынасы байланысты болғандықтан туынды түбірдің қай сөзден не арқылы жасалғанын дәлелдеуге болады. Мысалы, өнім деген сөзді алсақ, өнім деген туынды түбірдің лексикалық мағынасы өну әрекет арқылы шыққан заттың аты. Өнім сөздерінің мағынасының байланысы анық көрініп тұр. Сол арқылы ол дәлелденеді. Сөз жасам негізгі сөз туынды түбір. Яғни негізгі сөз дегеніміз туынды сөздің лексикалық мағынасына арқау болатын сөз. Мысалы, кәсіпкер, қаламгер, аңшы туынды мағынасы кәсіп, қалам, аң деген негізгі сөздердің мағынасынан жасалған. Сондықтан олардың мағынасы байланысты. Жалпы туынды түбір атауының бәрінде осы заңдылық сақталған. Туынды түбір сөз бен негіз сөздің мағына байланыстылығы әсіресе сөз жасамдық ұяда анық көрінеді.
сөз жасамдығыға бір негізгі түбірден өрілген туынды түбірлердің бәрі жатады. Мысалы, қазіргі қазақ тілінің сөз жасам жүйесі атты 1989 жылғы монографияда бас сөзінен 137 туынды түбір жасалған келтірілген. Осы туынды түбірлердің бәрінің мағынасы бас сөзімен байланысты. Ол жалғыз осы сөз жасамдығының ерекшелігі емес, жалпы әр сөз жасамдығыда қанша туынды түбір болса да, олар бір-бірімен мағына жағынан байланысты болады. Өйткені бір ұядағы туынды түбірлердің бәрінің құрамынан ұяның негізгі сөзі орын алады да, ол ұядағы түбірлес туынды түбірлердің мағына байланыстылығын туғызады. Синтетикалық сөз жасамдық тәсілдегі екінші тұлға, екінші тілдегі бірлік сөз жасамдық жұрнақ. Синтетикалық сөз жасамда жұрнақ негізгі мүше болып саналады. Синтетикалық тәсіл арқылы туынды түбірді тек жұрнақ жасайды. Синтетикалық тәсіл арқылы жасалған туынды сөздер туынды түбір деп аталады. Туынды түбір сөз бен сөз жасамдық жұрнақ арқылы жасалады. Мысалы, арда – гер. Арда деген сөзге гер деген жұрнақ жалған тұр. Көрер – мен, дәріс қана, ойла, айып кер, сәулетші. Яғни, негізгі сөзге сөз жасамдық жұрнақ арқылы жаңа сөз жасалып тұр. Сонымен туынды түбірлер бір негізгі морфема мен бір көмекші морфемадан тұрады. Мысалы, өнер паз, өнер негізгі морфема, паз көмекші морфема. Осы сияқты барлық туынды түбірлер негізгі морфема мен көмекші морфемадан, яғни лексикалық мағыналы сөзбен жұрнақтан тұрады. Синтетикалық тәсіл арқылы жасалған туынды түбірлердің құрамындағы тілдік бірліктердің әр қайсысының орны бар. Негізгі сөз бірінші орында тұрады, жұрнақ екінші орында тұрады. Туынды түбірдің құрамындағы морфемалардың орны тұрақты. Бұл заңдылықтан ауытқу тек басқа тілден кірген сөз, кейбір сөздерде кездеседі. Мысалы, би саясат, би күнә. Мұндай жағдай біздің тіліміздің заңдылығына жатпайды. Туынды түбір жасаушы жұрнақтың атқаратын өзіндік қызметі бар. Оның негізгі қызметі туынды лексикалық мағына жасау. Сондықтан көпшілік сөз жасамдық жұрнақтар лексикалық жаңа мағына жасайды. Мысалы, ойыншық туынды түбірін жасаған шық жұрнағы ойын негіз сөзінен басқа лексикалық мағына. Яғни ойнайтын заттың атын жасаған. Сонда мұндағы ойын сөзінің лексикалық мағынасынан ойыншық туынды түбірінің лексикалық мағынасы басқа. Сөз жасамдық жұрнақтардың көбі осылайша жаңа лексикалық мағына жасайды. Олар тілдегі ең көп жұрнақтар. Осы жағдай сөз жасамдық жұрнақ жаңа лексикалық мағына жасайды деген ұғымды қалыптастырған. Енді келесі тәсілі сөз жасамның аналитикалық тәсілі. Яғни аналитикалық сөз жасамдық тәсіл дегеніміз тілімізде көне замандардан келе жатқан, тілімізді көптеген күрделі сөздермен толықтырған өнімді тәсіл. Ол көпшілік тілдердің сөз жасамынан орын алады. Ал кейбір тілдерде негізгі сөз жасамдық тәсіл болып саналады. Мысалы, ондай тілдерге жапон, қытай тілдері жатады. Аналитикалық тәсіл деп, екі я онан да көп сөзден бір лексикалық мағыналы сөздің жасалуы. Мысалы, екі бас тұз, ой толғау, нұр дәулет, қызыл орда, баспа сөз, 18, келіп кет. Бұл мысалдардың біріншісі үш сөзден қалғандар екі сөзден құралған. Яғни бір немесе одан да көп сөздерден бірігіп, немесе тіркесіп, бір мағыналы, жаңа лексикалық мағыналы сөздің жасалуы. Қосымшалы тілдерде аналитикалық тәсіл басқа тәсілдер қатарынан орын алады. Бірақ бұл аналитикалық тәсілдің қызметі ондай тілдерде өнімсіз дегенді білдірмейді. Мысалы, неміс, ағылшын, орыс тілдерінде, түркі туыстас тілдерде сөз жасамның аналитикалық тәсілі өте кең түрде қолданылады. Қазақ тілінде де аналитикалық тәсіл көне заманнан бері қолданылып келе жатыр. Ол барлық сөз табының сөз жасамынан кең орын алады. Мысалы, үш бұрыш, тік ұшақ, көмір қышқылы, ақсақал, темір қазық, мысалы, зат есімдер, қызыл ала, орта бойлы, қызыл шырайлы, ақ шашты, сын есімдер, 48, 16, 200, 500 сан есімдер болады, кіріп шық, беріп кет, алып кел, алып бер, етістіктер, күні кеше, күндерде бір күн, бүгін, биыл, үстеулер, тақ-тоқ, тарс-тұрс, жалт-жылт, еліктеуіштер.
Пай-пай, ойпырмай бәрекелді одағайлар екен. Аналитикалық тәсілдер қол жасалған туынды сөздер күрделі сөздер деп айталады. Яғни жаңа өздеріңіз байқағандай, сөздердің бірігуі арқылы, сөздердің кірігуі арқылы, қосарлануы арқылы, немесе тіркесу арқылы жасалады. Күрделі сөздер толық мағыналы сөздерден жасалады. Аналитикалық тәсіл арқылы жасалған күрделі сөздердің бәрі екі лексем арқылы жасалады, бірақ күрделі сөзде олардың әрқайсысы өзінің жеке тұрғандағы мәнін сақтамай, бір тұтас мәнге көшеді. Қазақ тілінде аналитикалық тәсіл жиі қолданылатын өнімді тәсіл болуымен бірге, оның іште бірнеше түрі бар. Яғни сөз қосымы арқылы, қосарлану арқылы, тіркесу арқылы, қысқару арқылы аналитикалық тәсіл жасалады екен. Келесі сөз жасамның лексика-семантикалық тәсілі. Лексика-семантикалық тәсілі арқылы зат есімге заттану арқылы көшкен сөздер өтеді. Мысалы, бүлдірген, ағарған, қорған, қамал, айтыс, қоршау, ақ, асар, жетісі, екпін, тіл сияқты тағы басқа сөздер. Лексика-семантикалық тәсілі арқылы тілде ғылымның әр саласында терминдер көп жасалған. Сөз, буын, мағына, есім, шылау, үстеу мысалы, күн, нарық, экономика, теңеу, сүретте, өлең әңгіме бұл әдебиетке жатады. Әдебиет терминіне. Қимыл қозғалыс мысалы физикадан. Үш бұрыш, көбейту, қосу, алу математикаға, математика ғылымының терминдеріне жатады. Яғни лексика-семантикалық тәсіл арқылы тілдің әр саласында да көптеген терминдер жасалады екен. Енді жаңа сөз жасауға қатысатын белсенді қосымшалармен танысақ, синтетикалық және морфологиялық тәсілінде. Мысалы, лексикалық мағынасы кептел деген сөз болса, оған сөз жасамдық жұрнақ, іс жұрнақ жалғанып, туынды сөз, кептелс деген сөз пайда болған. Хабарла, алғашқы мағынасы, лексикалық мағынасы хабарла, оған сөз жасамдық жұрнақ, ма жұрнақ жалғанып, хабарлама, немесе баянда, баяндама. Ланкес деген сөздің лексикалық мағынасы ланкес, сөз жасамдық жұрнақ, тек жұрнақ арқылы ланкестік деген сөз туындап отыр. Болжа деген сөз лексикалық мағынасы болжа, М деген сөз жасамдық жұрнақ арқылы, болжам деген, мысалы жазыл, айтыл деген сөздерге, ым жұрнағы жалғану арқылы, айтылым, жазылым деген сияқты сөздер туындағы. Саясат. Мысалы, дін деген сөздерге тану деген жұрнақ жалғану арқылы, сөз жасамдық жұрнақ жалғану арқылы, саясаттану, мысалы, дін тану сияқты туынды сөздер жасалған. Лексика-семантикалық тәсіл арқылы сөздің жаңа мағынаға көшуіне байланысты сөз бір табынан екінші бір сөз табына ауысады. Яғни оны ғылымда конверсия деп атайды. Конверсия жолымен жаңа сөздің жасалуы өте көп тараған тәсіл. Оның ішкі ерекшеліктері де бар. Лексика-семантикалық тәсілде сөз мағынасын өзгеруіне байланысты, ол үнемі бір сөз табынан екінші сөз табына ауыса бермейді. Сондықтан лексика-семантикалық тәсілдің іштей айырмасы бар. Біріншісі сөздің жаңа мағыналуына байланысты басқа сөз табына көшуі, екіншісі жаңа мағына, сөз жаңа мағына алса да сөз табын өзгертпей, өз сөз табының құрамын. Яғни балалар, біз бүгін сөз жасамының тәсілдеріне тоқталдық. Енді үйде сөз жасамның әр тәсілдеріне мысал келтіріп келіңіздер.